Армысыздар, құрметті көрермен, басты ақпарат арнада жаңалықтар. Студиядан Динара Кунар. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Қостанай облысына жұмыс сапары барысында жедел штабқа барып, өртті сөндіру үшін қабылданып жатқан шаралармен танысады. Жалпы облыстағы жағдай толық бақылауда. Төтенше жағдайлар министрі Юрий Ильин басқаратын жедел штаб табиғи апаттарды жоюға қатысатын барлық органдардың іс-қимылдарын үйлестіреді деп хабарлайды президенттің баспасөз қызметі. Сондай-ақ осы облыстағы өртке байланысты Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдығына арналған мерейтойлық шаралар кейінге шегерілді. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев, премьер-министр Алихан Смайлов, төтенше жағдайлар министрі Юрий Ильин және Қостанай облысының әкімі Архимед Мұхамбетовтың өрт аймағындағы жедел жағдай туралы есебін тыңдады. Барлық мемлекеттік органның жұмысын президент әкімшілігінің басшысы Мұрат Нұртілеу мен президенттің көмекшісі Қауіпсіздік кеңесінің хатшысы Ғизат Нұрдәулетов үйлестіреді. Олар мемлекет басшысына өртті сөндіру және елді мекендерден азаматты эвакуациялау бойынша қабылданған шаралар туралы жедел баяндап отыр. Президент азаматтардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мен өртті сөндіру шараларына басымдық беруді тапсырды. Сондай-ақ үкіметке төтенше жағдайдың салдарын жою үшін қажетті қаражат бөлу туралы тапсырма берілді. Өртке байланысты жедел желі ашылды. Көмекке мұқтаж адамдар 8-71-72-533 және 8-71-42-503-624 нөміріне хабарласалады. Жергілікті атқарушы органдар эвакуацияланған адамдарды Әулиекөл орта мектебі мен Әулиекөл мектеп-интернатына орналастырды. Психологтар көмек көрсетеді. Сонымен қатар халық 101 немесе 112 нөміріне хабарласса болады. Мұны төтенше жағдайлар министрлігі хабарлады. Әулиекөлдегі мұнай базасына өрт таяп қалды деген хабар тараған болатын, бірақ өрт сөндірушілер жалынды базаға жеткізбеді. Мұны төтенше жағдайлар министрлігінің ресми өкілі Талғат Уәли хабарлады. Әулиекөл мұнай базасына өрт тарау қаупі туындады. Өрт сөндірушілер әкімшілік ғимаратқа тараған өртті уақытында сөндіріп, дизель отыны және бензин құйылған резервуарларға өрттің тарауына жол бермеді. Сондай-ақ Қостанай облысына қосымша күштер мен құралдар өзге өңірлерден жіберілуде. Өрттің ауқымы қосымша күш беретіндей болып тұр. Осы сәтке дейін өңірде мыңдаған гектар орман өртеніп кетті. Төтенше жағдайлар қызметі әуеден де, жерден барлық мүмкіндіктерді пайдаланып, өртпен күресіп жатыр. Ең бастысы зардап шеккендер жоқ. Дәл қазіргі таңда орман алқабындағы өрттің аумағы 9000 гектардан асты, жалпы орманның аумағы 40000 гектардан асады. Озерное, Аманқарағай, Калинина және Новонеженка ауылдарына өрт тарау қаупы туындады. Осыған байланысты төтенше жағдайлар министрлігінің қызметкерлері 1841 адамды қауіпсіз жерге эвакуациялады. Адам шығыны мен жарақат алған адамдар жоқ. Өрт сөндіру жұмыстарына 51 техника, 3 тікұшақ, 4 өрт сөндіру пойызы және жеке құрамның 320 адамы жұмылдырылған. Өңірде қос ауданның аумағын жалын шарпыған. Әулиекөл және Қарасу аудандарында елді мекендердегі үйлерге от тиіп, тұрғындар эвакуацияланды. Өртті сөндіруге желдің екпіні мен күннің ыстығы кедергі болып тұр деп хабарлайды төтенше жағдайлар қызметі. Күндіз аймақта 36 градус ыстық болған, шөпті қаулап өскен, әрі жол да жоқ. От Семиозерное орман алқабына да жеткен. Өртке қарсы бірнеше техника, тіпті пойызбен ұшақ және тікұшақ барып, әскери бөлім қызметкерлерімен курсанттар және басқа да өңірлерден келген қызметкерлер жұмылдырылған. Тұрғындар да қорғанып, отпен күресіп жатыр. Қарасу ауданы, Люблинг ауылында үйлер жанып жатыр дегенде хабар келген болатын. В принципе, локализован мелкие очаги затушивания. Қарасу ауданында жалпы жалын өшірілді. Кішігірім өрт ошақтары бар. Аудан бойынша 11 үй өртенді. Әйтеуір зардап шеккендер жоқ, бірақ шығын көлемі әлі толық нақтыланбады. Өзіміз осы жақта жүрміз. Қостанай облысының әкімі Архимед Мұхамбетов пен төтенше жағдайлар министрі Юрий Ильин Аманқарағайдың тұрғындарының жағдайымен танысты. Ауыл жұрты Әулиекөл ауданы бойынша 3 пунктке орналастырылған. Өңір басшысы азаматтарға тиісті көмек берілетінін айтты. Ешқандай адам
Осы орман өртіне байланысты Қостанай Әулегөл Сурган автожолының 100-ші шақырымы, яғни 808-ші шақырым аралықтары жабылды. Бұл Тобыл қаласы мен Әулегөл ауылының арасы, жол барлық көлік түрлері үшін жабық. Қостанайдың өз басында қару-жарақ дүкенінде болған өрттен кейін бір адамның мәйіті табылған. Жертөледе қалып қойған екіншісі іздестірілуде. Дүкен өртенгенмен қоймай, бірнеше нысан мен жеке үйлерге от тиіп, олар да жанып кетті. Төтенше жағдай қызмет мамандары от қайта тұтанатындай қауіп жоқ, өрт толық өшірілді дейді. Естеріңізге салайық, бүгін түс ауада қару-жарақ дүкенінің төбесі жанып, одан қасындағы асхана, техникалық қызмет көрсету орталығы да от қоранды. Ресми ақпаратта оған қоса 8 жер үйдің жанғандығы айтылған. Қазіргі кезде өртенген қару-жарақ дүкенінің қабырғаларын бұзып, үйінділер аршу жұмыстары жүріп жатыр. Осы өрттен барлығы 8 адам түрлі жарақат алған. Қатты күйік шалған қару-жарақ дүкенінің иесі ауыр халде ауруханада. Елдің өзгеде өңірлерінде өрт шыққан. Ақтөбе облысының Темірбек Жүргенов ауылынан 40 шақырымдай жерде 500 гектардай алқап жанып, от одан әрі егістік кетеген. Сөйтіп 700 гектардай астықты алқап жанып кетті. Түс кезінде Түркістан облысындағы табиғи паркте де өрт болған. Қарағанды облысының Асакаров ауданында да орманға ұшқын түйгенмен өрт дер кезінде сөндірілді. Шығыс Қазақстан облысының Қатонқарағай ауданы төңірегінде де 167 гектар алқап жанып кетті. Төтенше жағдай қызметі өрт таралмайды, ауылдарға қауіп жоқ, жағдай бақылауда деп мәлімдейді. Ақмол облысындағы Көкшетау ұлттық парк аумағында да өрт шыққан. Мұнда жалын бәсеңдегенмен әлі де бықсып жатқан жерлер бар. Бірақ қауіп жоқ дейді мамандар. Ал Қостанай облысына астаналық полицейлер көмекке аттанған. Шетел жаңалықтары. Солтүстік Калифорнияда орман өртінен мыңдаған адам үйінен қашып қауіпсіз жерге көшуге мәжбүр. Өрттен 10 шақты үй жанып, бірнеше адам жарақат алып ауруханаға жеткізілді. Тілсіз жаумен 100-деген өрт сөндіруші күресіп, ұшақтар қолданылып жатыр. Қосымша күштерде үсті-үстіне жұмылдырылған, бірақ мамандар лаулаған от желдің салдарынан тез таралып жатқанын айтады. Кей ақпарға қарағанда, Калифорнияның оңтүстігінде де 2 ірі өрт ошағы тіркелген. Жапа шеккендер туралы ақпар жоқ. Ал осы штатқа көршілес Аризон аймағында құм борап тұр. 80 шақырымға созылған дауыл Чандлер қаласына қарай ойысып, шаһарды шаң тозаң басқан. Табиғат апаты кезінде өңірде жарық сөніп, көп қиындық туғызған. Грузияның бірнеше аймағында да орман өртеніп жатыр. Мамандар Баржоми өңіріне қарасты Ликани шипажай маңында бірнеше күннен бері отпен күресіп, әлі сөндіре алмай әлек. Рача таулы аймағындағы орманды да жалын шарпыған. Ең қауіпті жағдай Кахетияда. Мұнда бірер күнде 10-ға жуық өрт ошағы тіркелді. Таулы аймақ болғандықтан арнайы техника жете алмай, тікұшақтар қолданылып жатыр. Я, өрт тілсіз жау. Жылдап өсірген орман, талай ағаш бірер күнде түгі қалмай жанып, есіл еңбек ешкетуі мүмкін. Қарағанды облысында да орманды алқаптар жетерлік. Бұл өңірде өрттен талай зардап шеккен. Ендігі мақсат көгалдандыруда мықтап қолғалу. Жасыл Қазақстан ұлттық жобасы бойынша өңірде 2025 жылға дейін 75 миллион түп көшет егілуге тиіс. Алайда қаладағы тұқымбақтың жылдық қуаты 1 миллион 200 мың түп ағаштан аспайды. Енді айтпек керек, әріптесім Дәуренбек Бағдаулетұлын бірге тыңдайық. Қарағанды облысында 3 орман шаруашылығы бар. Олар арнайы тұқымбақта көшет өсіреді. Кейін оны тиісті жерлерге егеді. Биыл бірде 2 миллион ағаш егу жоспары болған. Көктем айларында 500 мың түп көшет егілген, тағы 700 мыңы күз айларында егіледі. Ал алдағы жылдары бұл көлем бірнеше есеге асып отырады. Қарағанды облысының табиғи ресурстар және табиғатты пайдалануды реттеу басқармасының басшысы президент қойған межеге қалайда жетеміз деп тырысып жатқанын айтады. Тұқымбақтарымыз 156 гектар. Көбейеді, сол арқылы біз жаңағы қажетті 75-6 миллионды өсіреміз өз күшімізбен. Негізі орындалатын жоба. Қажетті қаражат көзделініп тұр.
Бірақ мәселе тек қаражатта емес, ол климатқа да, қала берді жердің құнарлығына да байланысты. Қарағанды өңірдің топырағы да үшінші санатта ауыр топырақ болып есептеледі. Сондықтан мұнда егілген ағаштар 2 жыл бойы қолда тұқымбақта өсіріледі. Қарағандының қатал климатына кез келген терек өсіп шыға бермейді. Мамандар негізінен мұнда қарағаш пен үйеңкі еккен тиімді дейді. Мысалы үшін мына алқапқа үйеңкі егілген, оны мамандар 2 жыл бойы баптайды, өсіреді, аптасына бір мәрте суарып та отырады. Және оның талапқа сай кемі жарты метрге дейін өсіп шығуы тиіс. Егер барлығы сәтімен болса, мамандар оны тағы да 5 жыл бойы бақылап, тиісті жерлерге егеді. Нәтижесінде осындай әдемі үйеңкілер өсіп шығады. Биыл 1 миллион 200 мың түбағаш еккендер алдағы 3 жылда аталған көлемді 75 миллион түпке дейін ұлғайтады дегенге сену қиын. Бірақ осы салада 40 жылға жуық еңбек етіп келе жатқан Елубай Рысалдин қазір жұмыстың қарқын алып, күн түндемей жүріп жатқанын айтады. Қазып алғаннан кейін біз жаңағы дайындалған жерге келеміз. Дайындалған жерге еккеннен кейін біз оны 5 жыл бойы оған жаңа механикалық күту жұмысын жүргіземіз. Жаңа орысатындағы арам шөбін культиватормен алып отырамыз. Біздің Қарағанды облысы бойынша бекітілген нормативтік шығымдылық 60%. Сосын біз бір жылдан кейін, оның күзде егілгеннен кейін біз оны тағы түгендейміз. Процент төмен түскеннен кейін біз 25% қайтадан толықтыру жұмыстарын жүргіземіз қосымша. Сіріңкенің бір талы жылдар бойғы еңбекті еш кетіретіні белгілі. Соның айқын дәлелі Қарағандыда болған мына жағдай. Қала шетіндегі орман алқабы отқа оранған болатын. Енді 70 гектар жерді қалыпқа келтіру үшін мамандар жылдар бойы тер төгетін болады. Алдымен мұндағы ағаштар саны анықталып, артынша енді өсім бермейтіндер толық жойылады. Тек содан кейін ғана өртенген ағаштың орнына жаңасы егілетін болады. Орманның толық қалыпқа келу үшін кемі 10 жыл керек дейді мамандар. Дәуренбек Бағдәулетұлы, Сайлау Егіліков, Зарина Зұлпухар, Қарағанды облысы, Хабар 24. Нені ексең, соны орасың. Атыраулық бағбан биыл алма бағынан 650 тонна өнім жинады. Аумағы 150 гектар жерде жайқалған алқапта алма мен басқа да жүзім ағаштары жақсы өнім берген. Алма бағында 32 түрлі алма түрі өседі. Бұған дейін жинаған өнімін Ресейдің Волгоград облысына өткізіп келген еді. Енді мемлекеттің қолдауымен алма шырынын шығаратын шағын цех ашып, өнімді өзі өңдей бастапты. Шағын цех тәулігіне 2 тоннадай алманы өңдей алады. Шаруашылықта 12 адам тұрақты еңбек етуде. Жиын терін кезінде алма жинауға Сарайшық ауылынан 50-ге тарта адам тартылған. Бүгінде алма шырындары қала базарлары мен сауда орталықтарында сатылып жатыр. Сарайшық алмалар деген сок шыққан, қазір Атырауда сатып жатырмыз. Бутылкада таза сок, ештеңені қоспаймыз, сокты өзі натуральный сок. Болашақта жоспарымыз еще азғынтай көбейтіріп, мына үкіметте бізге көмектесіп жатыр. Алманы территориясын көбейтіргеніге субсидия беріледі 450 мың теңге гектарыға. Кейінде мына бұл жыл өте жақсы көмектесті. Мына жанармай қымбаттатты, но бізге арзан бағамен жанармаймен жақсы көмектесті. Әзірге айтарымыз осы. Келесі эфирде кездескенше арнамыздан алыстамаңыздар.